Мінекей мынандай сәукеле, мынау үкі болса. Осы сәукеленің формасын сызып жіберейік. Қағазға мынау бүгілген қағаз менде 46-да 5 мына ұзындығы 46-да 5 сантиметр. Мына линейкам 30, 10-ға бөлем, қараңыз. 46-да 5-тен 3 сантиметр сайын 10 бөлік тастаймын. 1, 2, 3, 1, 2, түсіндік, е? Мына 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аралары 3 сантиметрден. 3 сантиметр. Енді қараңыз. 0-ден 1,4. Мына 1,4. Және 1,4, 1,4. Мына 5, мына 4-ке дейін 1,4 болады. Мына қосып жіберемін. Сонда қараңыз. 1, 2, 3, ол да бәрі бірдей. Ал мына 5-тен бастап ол жәймендеп үлкейеді. 1,6, 1,6. 6-дан бастап 1,7 қылайық. 1,7. 7-ші бөліктен 3-те 1. 3,1. 8-ші бөліктен 4,6. 4-те 6, е? Мына 9-шыдан 6 сантиметр. Ал 10-шыдан 7 сантиметр. Мына астынан да 7 қыламыз. Енді қосамыз. 7 ғына жер. 7 мен 7-ні қостым. Так, цветной карандаш. Мына. Сосын 7 мен 6, 4-те 6, 3-те 1, 1-де 7. Үсті-үсті біртіндеп қосылып кетеді. Мына. Қараңыз. 7, е? Енді біз былай істейміз. Так, 7. Мына жерден бастап бүтічка істеп жүру керекпіз біз. Қазір ол ерте. Енді қаншыны алып қиып алайық. Әрине, мына жерде сәл томпақтау қылып, бірақ керек емес. Мейлі, осылай болады. Осылай жүре беріңіз. Мына. Сонда бұл сәукеленің 4-тен 1 бөлігі. Сонда осындай 4-еу болады деген сөз, е? Енді
Енді сәукеленің биіктігін 7 сантиметр қыламыз. Енді қараңыз, мына 7-нің деңгейі сізде тұр ғой? 7-нің деңгейі ол мына 10-шы бөліктің деңгейі. Мына қараңыз. Осы жерден сәукелені қараңыз, 7 сантиметр. Бұл 7. Қазір түсіндірейін, 7. Қараңызшы, сәукеле, мысалға сәукелені алды тік болуы мүмкін, сәукелені алды сәл үшкірленуі мүмкін. Сол үшін 7-ні қалдыруға болады, мына ұзындықты беру үшін. Ал қалған сәукелені мысалға осылай жаймендеп мына жерде 6 қылып жіберуге болады, биіктігін. Сонда мына биіктігін 6 сантиметр, мына үшкір маңдайға түсіп тұратынын 7 қылып осылай үшкірлеуге де болады. Я болмаса осылай тіке де қалдыра беруге болады, егерде ол енді әркім өзі біледі ғой дизайнды. Енді мына моментті қарап жіберейік қайтадан. Қараңыз, мен қайтадан бүгемін. Мына 7 сантиметр таңдадым, пока осылай тұра тұрсын. Мына 7 бұл. Мына қайтадан қойдым. Мына 7-ші деңгейден 9-шы деңгейдің ортасына тауып, соған сызу керекпіз. Қараңыз. Мына 9-шы деңгейді қарайым. 1,6 сантиметр. Нақты айтсам 5,8 ба. Мен оны мына 6 қылып есептеймде, дәл ортасын табам, мына ортасы. Соны мына 7-ші деңгейге осылай қосамын, мына. Және осы жер, қараңыз, менде бірден қайшымен қиылады. Мен қазір түсіндірем, бұның бәрін не үшін істеп жатқан. Бұл біздің форма әдемі болып тұру үшін. Қараңыз, түсіндік қой, 7-ден 1 кестім. Мына 9-ның деңгейінде мына тұрған сызықтан тағы да 1 рет қиып жіберем, мына осылай. Бірақ 1 миллиметр қимаймын. Көрдіңіз ғой, мына жерде 1 миллиметр. Енді былай істейміз. Мына осылай қоямын. Мына жасыл 1 сантиметр. Қараңыз, мен 1 сантиметр дей ашамын арасын. Көрдіңіз ғой? 1 сантиметр. Әрине, мына жер қиылысты. Сол қиылысқан жерге малярный скотчты жабыстырамын осылай. Дәл осылай екінші жағын қараңыз. Міне. Осылай. Болды. Міне. Менің лекалым дайын. Бұл лекал, форманың лекалы. Форма. Бұл қатты форма. Бұл қатты форманы мен пішемін. Фетрдан. Фетр деген бар, е? Оның жұқа түрі бар, қазір көрсетем. Және ПВА клей сатып алу керекпін. Строительный магазиндерде болады. ПВА клей. Сонда ол деген бір 6-7 сағатта кебеді. Түсіндік қой? Ал енді қараңыздар. Мен бұны аударамын. Енді бұл формасы ғой. Қатты формасы. Ал енді мен аударамда, мына жағы мен матадан пішу керекпін ғой. Матадан. Қандай матадан пішуге болады? Бірінші, әрине ол біздің стрейч вельюр деген матамыз, е? Стрейч деген уже созыла береді. Ол өте ыңғайлы, ол сәукеленің қисықтығын көрсетпейді, керек жеріне созылады, тұра қалады. Бірақ та соңғы кезде мен көріп жүрмін, жаккардтан да тігіп жатыр, е, міне. Жаккард деген әртүрлі матадан тігіп жатыр. Онда әрине оның кейбір қисық болған жерлерін
жаңа әшекейлеп оны әдемілейді. Мен солай ойлаймын. Конечно, ең ыңғайлысы стрейч велюр, бірақ шәкірттан да көруге болады. Сондықтан да мата үшін біз мына лекалды қайтадан мына жаңағы пішілгенді қараңызшы қалай жөндеп жібере саламыз. Осылай мына. Мына жерден дұрыс көрінбей тұр, иә? Мысалға мынандай басқа бір қағазды қойсам. Мына. Осылай жөндеп жіберер едім. Мына жерге мына қағаз келгіге жіберіп, осыдан пішер едік. Ну, қазір оны іс жүзінде көрсетемін. Мына фетрді сатып алғанда сізде сұрауы мүмкін, неше миллиметр керек деп. Қараңыз, менің фетрім 2 миллиметр. 2 миллиметр формасын ұстайды. Қараңыз, лекаланы, форманы осы фетрдің үстіне өстіп мен сияқты түйреп қойыңыз. Түйрейсіз де әр жерден сабынмен ештемемен сызбай осылай жүріп өтіңіз. Мына жерде мен модельдедім ғой. Модельдеген арқасында мына жер шамалы арықтау, мына жері толықтау, сол екеуін теңестіріп өстіп жүріп кеттім. Содан мына, бұдан бізге нешеу керек? Мына 1, 2, 3, 4 керек. Қазір енді осынан машинаға тігем. Көрсетем, қалай бәрін қосу керек. Қараңыз, біз бірінші осы 4-інің мына выточка дейді. Осы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 выточканы тігіп шығамыз. Машинада зигзаг деген функциясына қоясыз машинаны. Қараңыз, мына аудардым. Осылай қоямда қайтардым. Мына осылай қосып отырып тігемін. Асықпай. Көрдіңіз бе, қайтарып жердің. Бірден керек емес мынандай жіптерді алып тастап отырамыз. Мына. Түсіндік қой? Осылай. Жіп лапканың астында тұрады. Оны білесіздер, кім менің видеомды көріп жүр. Оны әрдайым айтып отырамын. Мына. Бүкіл жерін алып тастаймыз. Мына қараңыз, 4-еуі тігілді. Енді біз былай істейміз. Астынан, сәукеленің астынан бір рет, 2 рет, 3 рет артқа қарай көрдіңіз бе, бір-біріне айқастырмаймын. Мына жерге келгенде енді бұрын тігу тәжірибесі жоқ қыздар. Мына қараңыз, мен шамалы фетрді көтердім. Қараңыз. Мына жерге келгенде ашылып кетпеу керек. Осылай асықпай. Жемендеп тігіп отырамыз. Мына енді
соңғы детальді қосу үшін біз былай істейміз. Міне, осылай қоямыз. Қанша мүмкіншілік бар осыны тігуге, қанша сіз машинаны әрі қарай тіге аласыз, сонша тіккен дұрыс болады. Қазір мен көрейін, қанша мен тіге алатынмын, қанша тігуге болатынын. Қараңызшы, даже мына қоя да алмай тұрмын да. Так, осылай қойып аламын. Бірінші қараңыз, астындағы жіп бері қарай шығып кетпесін. Қолмен шамалы тігіп алайын. Стат қыздырып аламын. Енді көрейік ал. Артқа қайтарамыз. Қанша тіге аламыз, сонша тігеміз. Тігілмеген жерді қолмен тігеміз. Мына ине. Фетр қатты болса, шамалы жұмсартып майыстырып жіберіңіз. Мына қайтардым. Осы жерге дейін ғана мен тіге алдым. Мына қараңыз. Енді не істейміз? Мына сәукелені айналдыра тігіп жіберейік. Так, зигзаг, тік-тігіске қояйық. Қараңыз ал, мына менің сәукелемнің формасы дайын тұр. Мына жер енді қолмен тігіледі. Қазір оны көрсетемін. Формам. Осы форманы пакетпен әдемілеп орау керекпін. Міне, орап қойдым. Енді жақсы қалың жіппен мына
тігілмеген жерді тігіп жіберген дұрыс. Міне тігіп шықтым. Енді осыны формаға кигіздіреміз. Міне кәдімгі ПВА клей. Міне клейді аламын. Менің клейім шамалы ашылған, біраз тұрған. Сондықтан да мінекей мынандай менде нелері бар. Ерімейтін клейлер бар. Оған қарамаймыз. Бұл клей жұмыс істейді. Мінекей осылай клейдің бәрін жағып шығасыз. Бұл дәл осылай кебе қояды. Қағазбен қалай жөндеп жіберуге болады, қараңыз. Мысалы, мына менде салфетка. Көрсетейін. Мінекей. Мына жері оны былай жөндеп жіберуге болады. Мысалы, салфетканы осылай қойсам, клеймен қисық жерлерін толтырып жіберуге болады. Мына былай. Мына формадан аламыз. Міне стрейч вельюр деген мата. Қараңызшы, стрейч деген созыла береді деген сөз. Ал мынау матаның ұзыны. Қараңыз. Егер де бүйтіп қойсақ, міне түкпен зырғанап, үстінен қарағанда жылтырлап тұрады. Ал егер де түкке қарсы пішсек, қараңыз, түсі әдемілеу болады. Сондықтан да біз түкке қарама қарсы пішеміз. Мен былай пішем. Сол кезде көрдіңіз бе? Қандай әдемі болып тұр. Ой, жоқ. Былай. Осылай 4 рет пішіп аламын. 4 рет. Есіңізде ме? Мен жаңа айттым. Матадан пішкен кезде мына жерді осылай пішіледі. Осыдан 4-еуін пішеміз, тігіске қалдырамыз. Тігіске қалдырайық 0,5 мм. Кішкентай ғана қалдырамыз. Неге? Өткен матаның өзі созылып тұр. Оған тіпті қалдырмаса да болады. Бірақ біз қалдырамыз. Еркін кигіземіз. Түзететін жерін түзетіп жүреміз. Міне, енді тігісті сала бермес үшін былай да істеуге болады, қараңыз. Міне, осылай қойып алдым. Келесісін қимай, міне, сол кезде бізде 4-еуі қатарынан тұра қалады. Ол үшін мен осылай қойып аламын. Сызғышпен сызып аламын. Бір сызықты. Сол сызықтың бойымен қазір осыны айналдыра сызып, қазір сізге көрсетем. Тағы да бір айта кететін жай, мысалға, сол келенің жоғарғы жағын дизайнға байланысты қысқа да, ұзын да қоюға болады. Мысалға, менде ұзын түрі бар. Енді мен қысқасын жасап көргім келіп тұр. Осындай. Сондықтан да мен қысқартам. Міне осылай. Енді осылай 4 рет сызып шығам, үзбей. Мысалға, мына 0,5 қалдырдым. Мына жерге 0,5 қалдырмаймын. Бірден жалғастырып кетем, осылай.
түсіндік қой? Міне. Айналдыра 0,5. Міне қалдырдым. Жоғарғы жағына 1,5 сантиметр қалдырдым. Қайыру үшін. Сәукеленің астыңғы жағына 3 сантиметр қалдырдым. Өстіп, астарға ол бетіп астына бүгемін. Енді қараңыз, егер де бұл 3 сантиметр, 3 сантиметрден 1 сантиметрді тігіске алып тастап, сонда мынадан 2 сантиметр шегереміз де, өйткені біз астарын пішу керекпіз ғой енді. Түсіндік қой, неге? Мысалы, мынау 3 сантиметр. 3-тің 1-і кетсе, мына 2. 2-ні алып тастаймын. Осылай алып тастайын. Міне. Енді маған несі керек? Мінекей, мына жерден бұл неше сантиметрдің бойы екен? Қарап жүрейін. 7. Ар жағында 7 сантиметр, ол неше? 7. Біз бөлдік қой, 10. Бұл жерде 7 бөлік. Сонда, егер де мен қараңыз. Осылай істесем, мына менде астары шығайын деп тұр ғой. Бірақ астарға осылай істеп жерем. Дәл ортасы. Сонда астар 4 рет пішеміз, тігіске қалдырамыз. Оны да осылай 4-еуға пішіп алуға болады. Сонымен қазір астарға дайындайық. Мінекей, бұл дайын тұр бізде. Қазір қосамыз. Енді астарын пішеміз. Міне астары пішілді. Астына 1 сантиметр қалдырдым тігіске. Айналдыра 0,7, 0,8 қалдырдым. Енді қалай тігеміз? Лекал керек болып қалар. Қайтадан шыға береді. Міне осы жері тігіледі. Содан 1, 2, 3 жоғарғы бөлігі тігіледі. Сосын екінші мына астары тігіледі. Мінекей. Тігісінің орындары. Сосын қараңыз. Сосын астармен жоғарғы бөлігін қосамыз, бірақ мінекей мен мынадай орын бос қалдырдым. Мата стрейч. Стрейч ол келе береді матаға, формаға. Мен шамалы қиып сөгіп жердім. Бір 5 сантиметрдей. Мына. Менде сәукелені мына жоғарғы жағы ұзын түрі бар. Сондықтан да мен сәукелені қысқарттым. Тіпті қараңызшы, тағы да қысқартып жібергім келіп тұр. Өйткені бұл сәукелені осылай әртүрлі моделін жасауға ыңғайлы. Негізінде оны о баста бірден ойластыруға болар еді, бірақ маған аяқ астынан осындай ой келді. Міне. Енді жоғарғы жағына әрине менде үкі болады. Үкіні білесіз, түрі бар, қоңыр түрі бар, осындай ақ түрі бар.
Мына жерге мына клей пистолет деген бар. Осымен өте ыңғайлы. Егер де мен қазір осы жерге қараңыз, мына өстіп клейді. Бұл клей пистолеттерге клейі арнайы бөлек сатылады. Өте ыңғайлы. Қол өнермен айналысатын кісілерге қараңыз. Өстіп жабыстыра қоямын. Енді клейді сөндіреміз. Қараңыз. Ішкі жағын көрсеттім ба, жоқ па? Мына қолмен тігіп шығамыз. Қолмен айналдыра, асықпай, форманы майыстырып алмай, мына өстіп жәймендеп қолмен іліп шығамыз. Бұл бір. Екінші, қалай безендіру керекпіз? Сол мәселеге қазір біз жеке тоқтаймыз. Қараңыз. Қазір деген мына тесемкалердің түр-түрі бар. Қандай түс керек сізге? Бұл тесемкалерді де әрине қолмен тігіп шығуға болады. Жәймендеп. Мысалға, мынандай көрінбейтін леска жіптермен. Бұлар осындай. Бұл тесемканың түрлері көп. Мысалға, мынаған пайетка түскен тесемка. Ал осындай тесемкалер бар. Жаңа моншақ түскен түрлері бар. Ямаса ұлттық жалпақ, жылтырлақ, осындай зер түскен тесемкалер бар. Зерсіз, осындай тоқылған тесемкалер бар. Қараңыз, қалай өзгере қалады, жалпақ, жіңішке түрлері бар. Оны енді өзіңіз ойластырасыз. Енді мынадай өрнектердің түр-түрі бар. Бүкіл сәукелені айналдырады. Я болмаса бұдан кішкентай, я болмаса бұның бір кейбір мүмкін сіз бөлігін алғыңыз келеді, мысалға. Бұның бәрін алғыңыз келмей, мысалға бұның кейбір кішкентай бөліктерінен ол да болады. Я болмаса интернеттен өзіңіз, мынау әрине интернеттен емес, бұны өзіміз ойлап таптық. Өзіңіз суретін салып, соны әшекейлеуге болады. Қазір түсіндірем қалай. Қазір небір фетрлар бар, жұқа түрлері бар, қалың түрлері бар. Мына фетрдің, егерде дайын ою өрнек алмасаңыз, онда өзіңіз қиып алуға болады. Өзіңіздің өрнегіңізді қойып. Енді қараңыз. Қалай әшекейлейміз? Мен сіздерге безендірудің бірнеше жолын көрсетейін. Бірінші жолы клей пистолетпен. Мына мен қайттан қостым. Клей пистолеттің арнайы неше түрлі моншақтары бар. Жемшіктің үлкен түрі, кіші түрі, сопақ түрі. Клей ериді. Бұл фетрге мықты жабысады. Кепкеннен кейін бұны алу өте қиын. Қолмен ұстамас үшін, қолдан шығып кетпес үшін, бұл фетр осыларды ұстайтын бір арнайы карандашы бар. Мысалы, мен қазір қолмен ұстап тұрмын. Ал мұны қолмен ұстамай, арнайы өзінің бір жемчүктерді, моншақтарды жабыстыратын бір карандашы бар. Менде ондай карандаш жоқ. Ой, қараңыз, көріңіз? Мен жақынырақ клей бірден жабыса қойды. Сондықтан да мұқият, асықпай дұрыстап істеген дұрыс бұны. Түсіндік қой? Сіздің идея, қандай идея, қалай клейлейсіз, оны өзіңіз білесіз. Мынандай моншақ түрлері бар. Әрине, оны да айналдыра, осының бәріне клейлеп шығуға болады. Пистолетпен. Және екінші түрі, мысалы, менде ең қарапайым момент клейі. Момент клей.
Бұл да өте тез жабысады. Міне, осылай. Мысалға, да, мен айналдыра осылай жабыстырғым келеді. Бұны жабыстыру үшін сізде пинцет болған дұрыс. Пинцетпен жөндеп отырасың. Пинцеттің орнына. Мынаны осылай пайдалансам. Түзетіп жіберу үшін. Көрдіңіз бе, жұмыс ұсақ, асықпай отырып осылай жасау керек. Шамалы уақыттан кейін бұл кіреленеді. Енді бұл құлап қалмас үшін мына осындай көрінбейтін леска жіппен тігіп шығуға болады. Я болмасам зер жіппен, егерде ол осындай алтын түстес болса. Бұл пистолетті айттым, ал клей пистолет. Енді мынау қосылмапты, қосылып тұр ма? Мына қосылды. Бұны да көрсетейін. Қараңыз. Бұл паяльник. Бұл паяльниктің арнайы өзінің осындай моншақтары бар. Бұл әр стразидің артында клей бар. Мына қараңыз. Тіпті осындай ұсақ түрі бар. Формалары әртүрлі. Домалақ, сопақша, осындай үлкендеу түрі бар. Мен біреуін клейлеп қойдым. Қараңыз. Бір 10 секундтай ұстайсыз. 10-15 қараңызшы, өте жақсы клейленеді. Ол үшін паяльник жақсы қызу керек. Сөйтіп, осылай әшекейлеуге болады. Бұл егерде біз бірден клейлегіміз келсе. Осы стразиларды өсіп орнататын өзінің арнайы карандашы бар. Сіз оны сұрап көріңіз. Түсіндік қой, егерде мен қазір осы паяльникпен өстіп, үстінен ұстап тұрсам, ыстығы тас арқылы өтіп, клейге дейін жетіп, бір 10-12 секундта ол клейлену керек. Әрине бұған уақыт бөлу керек, осылай отыру керек, асықпай. Таңдағанда қатты жылтырлайтынын таңдаған дұрыс болады. Көзге түсетін, жақсы жылтырлайтын түрлер бар. Мына, білмеймін неше секунд. Мен сөндіремін. Бұл да безендірудің бір түрі. Енді бізде безендірудің тағы қандай түрі бар. Мен көрсете кетейін. Қараңыз. Мынадай мынадай ұлттық үлгіде неше түрлі осындай моншақтар бар. Бұлардың түрі көп. Қандай керек? Оларды бір-біріне жалғастыратын алтын, немесе мына күміс түрі, мынандай дөңгелектер бар арнайы. Осыған бір-біріне кіргіздіреді. Тіпті мынандай моншақтарды да бір-біріне жемчуг түрі бар міне. Моншақ түрі бар, сопақша түрі бар. Оларды да бір-біріне кіргіздіріп, арнайы осындай бір-біріне жалғастырып, одан алқа жасап атады, сырға жасап атады, бір-біріне жалғастырып, оны да сәукелеге әшекелеуге болады. Сіз өзіңіздің идеяңызбен бөлісіңіз. Болашақта егерде сіз осыдан бір жасасаңыз, мен қатты қуанам, егерде сіз өзіңіздің инстаграмыңызды жазсаңыз, мінекей мен осындай тіктім. Өйткені бұл сабақ тек қана жаңадан осыны бастап келе жатқан, осы жөнінде ізденіп отырған оқырмандарға арналады. Ал сіз бұрыннан тігіп жүрсеңіз, бұрыннан осының бәрін жасап жүрсеңіз, әрине сізге бұл мүмкін қызық емес. Енді тағы да ең қиын жолы ол осы моншақтарды пайдаланып, қараңызшы қандай ұсақ түрі. Осылардың бәрін пайдаланып, қалай тігуге болады? Өрнек фетрға, немесе жаңағы
матаның өзіне оны мен арнайы сабақ ретінде көрсетем. Осы сәукелеге арнап бір ою өрнек ойлап табамын. Сіздермен бірге бөлісемін. Бұл да менің бірінші ою өрнегім болады. Мен оның бәрін өзім көрсетем, түсіндірем, қалай мен оны жасаймын. Ол арнайы видео сабақ болып шығады. Құдай қаласа. Лайк қойыңыз, өтініштеріңіз болса, мысалы, қандай тақырыпқа мен тағы да сабақ түсірейін. Міне, сұрақтар болса қойыңыз, репост жасаңыз, мені рекомендация жасаңыз, туған туысқандарыңызға, жолдас қыздарға, кім өнер сүйер қауымға. Тағы да бір айта кететін нәрсе, қараңыз. Мына форма қараңыз. Бұл тастай қамырдан клей жасап, кәдімгі қағазды формаға клейлегені арқасында шыққан. Мен сіздермен тағы да бөлісе кететін бір бір қызық нәрсемді айтып кетейін. Міне кәдімгі 5 литрлік бутылка. Егерде сіз 6 литрлік бутылка, я болмаса 8 литрлік бутылкалар шығып жатыр. Сіз қараңыз, солардың айналдыра неше сантиметр екенін. Сол кезде сіз көресіз, үйдегі кішкентай балдарға осы формадан да сондай тақиялар жасауға, сәукеле жасауға болатындығын көресіз.